Бір сұрағым бар еді, тоқтай тұрасың ба? Как дела? А че вы в движении без ремней катаетесь? Ну да. Қозғалған алдында тағу керек па әлде? Ауырып тұрған еді, соза келген ғой, мазамыз болмай, дәрі алып кетіп. Екеуің де ма? Жоқ, мен. Сен инвалид болсаң, анау сау сияқты ғой, тем более водитель ғой. А, мен. Енді, брат, былай айтқанда, біреу нарушать етсе, аямайсыңдар. Енді біз осы жерде ғой. Жоқ, енді. Енді бұрылып отыр, тағамыз ғой. Жоқ, сен мақұл. Жүргізушінің жігіттерді, қасындағы пассажирлерді белдікке салу, әлде өзінің несі ма? Правила бойынша. Аха. Ескерту керек. Ешқандай сізге кінә тақпаймын мен, ешқандай нем жоқ, претензия. Водитель, не дейсіз? Осы енді бұрылып жатқан кезде тағамыз ғой. Бұрылып жатқан кезде тағу керек па? Ол қандай не? Қай правилада жазылған? Отырған кезде тағу керек. Отырған кезде. А, до начала движения дейді ғой, қозғалыстың